қазақта сөз бар ғой, аяқтағы етігің тар болса дейді, дүниенің кеңдігінен не пайда дейді. Былай қарасаң, көңіл күйің болмаса, адамдар сені бұрышқа тақап, қыспаққа алып, интрига жасап, аяғыңнан шалып, артыңнан пышақ ұрып жүретін болса, онда сенің бай болғаныңнан, білімді болғаныңнан, атақты болғаныңнан пайда жоқ. Дүниедегі ең керемет нәрсе сенің жақсы отбасың, жақсы достарың, жақсы көршілерің болуы. Сондықтан мына дүниенің кейде қара түнек сияқты болып кетуі, ол қатал жүректер менен қатыгез адамдардың көбеюінен болады. Сондықтан Алла субханалла тағала, пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам бізге не нәрсені үйретеді? Біз жақсылық жасаушылардан болуымыз керек. Жақсылық жасағанда жарысып жасайтындардан болуымыз керек. Жай ғана жақсылық емес, бәленше жақсылық жасапты десе, содан асырып жасайыншы деп. Ол бір көре алмастық, бақастықтан емес, жарысып, содан мотивация алып, содан бір қызығып дегендей да. Сондықтан біз егер қоғамда мысалға көп жағдайда естіп жатамыз. Мысалға біреу әкесін еске алғысы келмейді, неге? Қатал болған еді, маған жақсылық көрсеткен жоқ. Біреу анасын еске алғысы келмейді, тек ұрғаны, ұрысқаны есімде қалды, басқа нәрсе есімде қалмады деп. Біз әрқайсымыз ертең Алла тағаланың алдына барғанда өзімізге куәлік беретін құжат жинап жатқан адамдармыз. Фәни дүние осы күндермен тоқтап қалмайды. Фәни дүние бізді ақырғы күнге дейін алып барады, және Алланың алдындағы мәңгілік дүниеге кетеміз. Мәңгілік дүниені жоққа шығарған ғылым жоқ жер бетінде. Құдайды жоққа шығарған ғылым жоқ жер бетінде. Ал ақылды, саналы адам Аллаға және ақырет күніне сенеді. Сондықтан да осы жұмсақ болу, ізгі болу дегеннің бірнеше мен жолдарын айтайын. Мысалы, үй таңдама, көрші таңда дейді. Неге? Себебі сен қандай үйде тұрғаның маңызы бар шығар, бірақ оның ең үлкен маңызы мазаңдалмайтын көршілердің болуы. Сен кез келген уақытта сенімді болуың, үйіңе қалай кіресің, қашан кіресің, не алып келесің, кімді ертіп келесің, сол нәрселердің барлығы түсіністікпен қарайтын және саған тілектес болатын көршіңнің болуы үлкен нығмет. Үлкен нығмет. Қияметте дейді, сенің төрт көршің сені жақсы десе, Алланың алдында жақсы боласың дейді. Төрт көршің жаман деп куәлік берсе, Алланың алдында жаман боласың. Себебі неге? Басқа адамдарға қарағанда сенің кім екеніңді көршілерің жақсырақ біледі. Тура сол сияқты туыс туған. Мысалға, туыс туған менен қарым-қатынаста да туысқаның жақсы болса, олар Алланың нығметі. Ал бірақ сен ойлағандай жақсы болмасашы. Сен берсең, ол бермейтін, сен барсаң, ол келмейтін туыстар болады ғой. Осы жерде сенің жақсы, шын жақсы екендігінің белгісі неде? Қанша саған қатты немесе сараң қарым-қатынас жасаса да, сол туысқаныңа жақсылығын тоқтатпау. Біз ойлаймыз ғой енді, бір рет жасадым, 10 рет жасадым, енді қашанға дейін оған мен жақсы жасай беремін. Жоқ, кеудемізден жанымыз шыққанша жақсылық жасай беруіміз керек. Неге? Себебі мына дүние қысқа, ағайын мен ат құйрығын кесісуге болмайды, себебі Алланың алдында ең үлкен құжатты беретін адамдар туысқандарымыз. Иә, бұл жақсы еді, бұл мейірімді еді деп. Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссаламға да пайғамбарлық келген кезде оның жұбайы болған Хадижа анамыз пайғамбар алейхиссаламды не деп тыныштандырды? Я Мұхаммед, сен жақсы адамсың ғой, сен туысқандарыңмен еш уақытта қарым-қатынасыңды үзбегенсің деген сипатпен еске алды да. Яғни, сен қорықпа, Алла сені тастап қоймайды. Себеп, сен туысқандарыңмен еш уақытта жаман болмағансың. Не, Мұхаммед алейхиссаламның жаман туысқаны жоқ па еді? Әбу Жахил, Әбу Лахаб, қаншама адамдар болды оның маңайында. Бірақ соларға сабыр қылғандықтан Алла тағала сені тастамайды деп Хадижа анамыз оны көтеріп жатыр. Сондықтан мына дүниеде бізді Алла тастамасын десек, Алладан бір қосымша игіліктер мен несібе жақсылықтар келсін десек, біз мінезі нашар, көре алмайтын, бар болса көре алмайтын, жоқ болса бере алмайтын кейбір туысқандарымызбенен бәрібір жаман болмауымыз керек. Мүмкін жақсы болмай өмірден өтіп кетерсің, жарайды, ол саған дұрыс жауап бермеуі мүмкін, бірақ сен жақсылық жасауыңды тоқтатпауың керек екен да. Соның ішіндегі ең үлкен Алланың алдына құжат алып баратын адам, ол дастарханда нәсібіміз, төсекте басымыз қосылған жан-жарымыз. Пайғамбар алейхиссалам, сендер әйелдеріңмен жақсы қарым-қатынаста болыңдар, өйткені әйелімен ең жақсы қарым-қатынас жасайтын адам менмін деді. Былай қарасаң, еркектің әлгі қатыныма қадірім жоқ, етімді көреді, халқыма қадірім жоқ, бетімді көреді дегендей, менің секретімді, сырымды білет деп отыр ғой. Сондықтан біз әйелімізбен болсын, әйеліміз күйеуімізбен болсын, Biz ең шынайы жұртқа көрсетпейтін жағдайымызды соларға көрсетеміз. Себебі кез келген адамның бір халықтың алдында өзіне жасап алған бір образы болады. Сол образбен жүреді. Бір мекемеде бастық болса, тойға барса да, басқа жерге барса да сол бастық образында жүреді. Немесе бір өнерпаз болса, кез келген ортада енді біз өнер адамы деген сияқты өнерпаз болып өмір сүреді. Немесе бұл ағаларың енді сондай дегендей бір аға болып өмір сүреді да. Я әр адамның бір көптің алдында көрсететін сипаты болады. Ал екінші сипаты бар, ол сипатын ешкімге көрсетпейді, бірақ оны қасындағы жары, әйелі, күйеуі біледі. Ол түнде қалай, күндіз қалай, ашуланғанда қалай, ақша келгенде қалай, ақша болмай қалғанда қалай. Осы жағдайын білетін бір адам бар да, ол оның жан-жары. Демек, сол жан-жарымыз бізге жақсы деген іштей бір баға беріп жүрген болса, сырттай болса да. Мен Алланың алдына құжат боп көтерілетін үлкен сипат сол. Ал енді үшінші сипат болады пенделерде. Ол анау рухтың сипаты. Сондықтан адам өзінің бірінші қоғамның алдындағы сипатын өзі тануы мүмкін, әйелі білетін сипатын өзі білуі мүмкін, бірақ ішінде шын мағынасында жүрегіне не жинап жүргенін ол өзі білмеуі мүмкін да. Әлгі кейбір зорлықшыл педофилдің өз білмей педофилизмге баруы, кейбір коррупционердің білмей ашкөзденіп кетуі, ол өзін зерттемегендіктен, өзіне анализ жасамағандықтан, өзінен есеп алмағандықтан, өзінің ішіне құлағы, көзі, тілі, қолы арқылы не жинап жүрмегенін білмегендіктен барып ұрынады ғой. Ең қиыны сол, себебі Абай айтады, Алла айтқызбай ішіңді біледі ойла дейді. Алла айтқызбайды дейді, бірақ ішіңдегін ол біледі дейді. Сондықтан біз үшін ең маңызды нәрсе не сонда? Қоғамның алдында көрсететін сипат жақсы, оны қатырамыз. Әдемі сөйлейміз, әдемі киінеміз, көрінеміз. Жарымызға да әйтеуір жанымызды қинап болса да жақсы қасиетімізді көрсетуіміз мүмкін. Ал бірақ Алланың алдында ертең ашылатын жүректегі сырларымызбенен қырларымызды біз Алладан жасырып алып қала алмаймыз ғой. Сондықтан мына қоғаммен қарым-қатынас, жан-жарымызбен, туыс-туғанымызбен, достарымызбен қарым-қатынас ең соңында біздің жүрегіміздегі Құдай ғана көретін қасиетімізді қалыптастырады екен де мына дүниелер. Сондықтан біз мына дүниелерде барынша шынайы, барынша жанашыр, барынша сабырлы, төзімді болатын болсақ, соңында жүректегі сығындысы сол өміріміздің Құдайдың алдына да ұялмай алып баратын бір сипат болып шығады екен. Ал енді кім жүрегіне ізгілік жинап жүрсе, кім жүрегіне тақуалық, кім жүрегіне әділдік жинап жүрген болса, ол міндетті түрде маңайына рахат көрсетеді. Оған жақындаған адам одан пайда көреді, оған жақындаған адам жылы сөз естиді, оған сенген адам аманаты ақталады, оған арқа сүйеген адам шаруасы алға жүреді дегендей бір жақсы бір адамға айналады. Өстіп жүргенде қысқа ғұмырда бітеді. Ол адам Алланың алдында алғашқылардан боп жарылқанады. Сондықтан төңірегімізде қандай бір ауыртпашылық боп жатса, ол жақсы адамдардың азайып, қатал, тұрпайы мінезді адамдардың көбейгенінен. Ол біздің тіптен ішіп жеген тамағымыздың, тұрған үйіміздің биіктегенінен емес. Адамдардың адамгершілігінің аласы арып, немесе адамдардың тұлғалылығының биіктеуінен адамға тыныштық келеді. Біз солардан болуға тырысуымыз керек. Өйткені атам қазақ. Атам қазақ. Малымды алсаң да арымды алма деген. Малым жанымның садағасы, жаным арымның садағасы деп ар, ұят, ізгі қасиет, жақсылық дегендерді бірінші кезекке қойған. Біз сол арлы қазақтың, ұятты қазақтың ұрпағы боп жер басуға тиіспіз иншалла.